Армысыздар, құрметті телекөрермендер, бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті хабарында өнер туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, облыстық театрдың белді актрисасы, Талдықорған қаласының құрметті азаматы Әлиқан Оразғалиқызы Ыдырышева. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Біз енді бәріміз өмір деген үлкен театрдың актерымыз, бәріміз. Сіз де, мен де. Бірақ мен өзімнің ғана рөлімді ойнап жүрмін өмірде. Ал сіз жүздеген рөлді ойнайсыз. Мысалы, жүздеген адамның келбетін, соның тағдырын сахнаға шығарасыз. Әдетте өзі шығармашылық адамдармен сұхбат жазудың өз қиындығы да, қызығы да бар. Оның қиындығы, сіз енді өнер адам болғаннан кейін, бүкіл сахнаны меңгергеннен кейін біз не қоятынымызды сұрақ біліп отырасыз. Екінші бір несі, қызығы, біз енді сол актрисаның мың сан рөлді ойнаған актрисаның тек өзіммен ғана кездескенбіз ғой. Оригиналмен кездескенбіз, сұхбаттасамыз сонымен. Бүгін біз сізбенен сұхбаттасқанымызға қуаныштымыз. Сізді жаңағы театр сахнасынан көретінбіз, кинодан көретінбіз. Бүгін бетпе-бет жүздесіп отырмыз. Енді жалпы адам бәрібір әсер етеді ғой. Адамға мамандығы кәсіп әсер етеді. Мысалы, мұғалімнің, біз байқасаңыз, мұғалімдер бала болып кетеді. Өсенгіш, адал, сабақ бере-бере балаларға 40-50 жыл сол баламен бала болып кететіні бар. Енді актерлерді, жүздеген кейіпкерлерді орындайды. Жалпы өзіңізге бір қатты әсер еткен өмірде. Осы бір рөлім маған әсер етті. Мен соған қарап бойымды түзедім. деген кейіпкерлеріңіз бар ма? Кейіпкерлер, енді актерларда рөлдер көп қой, неше түрлі рөлдер. Соның ішінен былай мынадан не алдым, үлгі алдым, мынадан бір жақсы несін қасиетін алдым деп тоқтап айта алмайсың. Рөлдің, әрбір рөлдің өзі ол бір-бір кейіпкер, бір-бір адам қой. Сондықтан әрбірінің де бір-бір жақсы қасиеттері болады. Сондықтан қай-қай рөл болмасын, сол рөлдерден мен өзіме керекті дүниелерді алдым деп ойлаймын. Аналарды көп ойнадым, баланы ойнадым. Мысалы, ана аманатында үлкен рөл ғой, Иран Ғайыптың ана аманаты, ана үш баласы, алтынға таласып жаңағы сондай өмірде. Сондай рөлдерде мысалы, ана болудың қаншалықты қиын екенін. Қалай сонша ауыр жүкті көтере алатындығы ананың. Бірінші Алла Тағала мына жер көтерсе, соның бала шағаның қайғысын ана көтереді ғой. Сондықтан сондай бір үлкен дүниелер әрине әртістің бойында қалады. Бұл қасиетін ана жер анадан бері жалғасып келеді. Ол ана деген үлкен өзі қасиетті дүние ғой ол. Анасыз ешнәрсе дүниеде болмайды ол. Ананың алақаны мен, ананың жылы сөзі мен, ананың мақтылығы менен дүниеде осы әлемді ұстап тұр деуге болады. Тура осы сөзіңізді жалғастырып, ойыңызды бұзып жіберейінші сәл ғана. Ана қасиетті ана, жаңа айтып жатырмыз. Елдің тірегі ана, әулеттің тірі ана деп. Бірақ соңғы кезде әсіресе мына сатиралық театрларда ана бір ер адамдар әйелше киініп алады. Сол бір аузына келгенді айтатын, бір нашар әйелдердің сөйлеп, бір мазақ қылғандай болады. Осы жағдай сізді тебірентпейміз. Мен қатты жүрегім ауырады. Мысалы, сол сахналық шығып алады да, ер балалар, ұлдар, жігіттер әйелше киініп алады да, кемпір болып киінеді, немесе ана болып киінеді. Соны әжуәлеп, бір ұрысқақ, долы, ашушаң бір әйелдерді ойлап, бүкіл қазақтың әйелдерінің образына бір керемет көлеңке түсіретін сияқты, сізге осы бата ма? Батады, неге батпайды? Мына өнер, қазір өнердің де бір өзі бір жеңіл жолдарын тауып алды ғой. Ақша табу, елге танылу, елдің көзіне түссем, осы менің атағым шықса жаңағы деген дүниелер. Сондықтан да шығар деп ойлаймын, сатиралық жеңіл-желпі театрлар. Көбінесе солар өздеріне жаңағыға ол телеарналардан насихат алып тұр ғой. Насихат. Ол енді соған тиім салу керек деп те ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Ол үшін бұрын бізде көркемдік кеңес деген болды Совет одағы кезінде.
ондай дүниелерді көп шығара бермейтін, мынау жеңіл әндерді көп шығара бермейтін, жеңіл тіпті біз өзіміз қойған спектакльдердің өздері сахнаға шықпай қалатын. Біз екі рет, үш рет тапсырып, соның толықтырып, халыққа жететіндей үлгі өнеге болатындай спектакль болған кезде ғана барып сахнаға шығатын. Ал қазір енді ондай дүниелер жоқ. Әркім өзі би, өзі қожа болып кеткен заман. Сондықтан кейде мынау ұлттың өзіміздің рухани, қазақи, мәдени дүниелердің кейбір жеңілденіп кеткеніне мысалы жүрегің ауырады шыныменен. Көркемдік кеңес деген республика бойынша құрылса, сонсын өзінің арғарта облыстық болады, әрбір мекеменің өзінің кеңес одақтары болады. Сондықтан осындай нарыққа көбірек тыйым салса. Нарық дейді, нарық жағыз ақша тапсын. Кассовый деген сөз бар қазір. Кассовый спектакль деген. Ақша тапсын жақсы. Асылдатын. Бірақ жаңағы сәт ана қасиетті, ананың образын, ананың тұлғасынан нұқсан келмеу керек қой. Сонымен жүрегі ауырады. Бәрі сол анадан туып отыр ғой. Сондықтан айтам, ананың қасиетін ақшаға сатуға болмайды деген. Енді өзіміздің сұрағымызды қайтып оралайық. Мынау сіз өскен өңір Тарбағатай өңірі. Үлкен қасиетті өлке, қасиетті өңір. Өзі бір қызық тенденция қазір басталды. Мынау мысалы дәстүрлі ән өнер дейміз ғой. Оны біз бұрын айтамыз ғой, батыстың мектебі, жетісудың мектебі, арқаның мектебі, сыр мектебі деп бөліпсек біз бұрын. Енді ол Тарбағатай мектебі деп қосылып жатыр қазір. Жалпы Тарбағатай өңірі бір керемет өнер дарыған өңір. Міне сол өңірде сіз туып өсіп өнген екенсіз. Жалпы өнерге қалай келдіңіз? Кім әсер етті? Былай қарасаң, астанадан алыс Шалғай. Ұржар ауданы өзі Шалғай жатқан аудан. Бөлек жатқан аудан. Сізге осы қалай әсер етті? Қалай келдіңіз өнерге? Кімдер әсер етті деген сұрақ қойды? Өнер бәрібір әйтеп бойыңда болса тартатын шығар деп ойлаймын. Менің әкем маған көбіне осы өнерге әсер еткен. Өйткені менің әкем өзі күйші болды. Әкем өзі әнші болды. Әкем мынау әңгімені айтқан кезде бір экраннан көріп отырған сияқты елестететін. Анау жапырақтың сылдыры, таудың мұнарланған жаңағы аспандағы бұлттары, соның барлығын суреттеп айтқан кезде әкеме қарап аузымызды ашып отыратынбыз. Әкем сонсын мынау жыр дастандарды өте жақсы көрді. Сонда анау үйге қонақтар келген кезде маған жыр дастандарды оқытып қояды, мәнерлеп. Енді бірінші ұстазыңыз әкеңіз екен. Менің әкем, иә, мәнерлеп соны оқытып қоятын. Содан соң біздің кезімізде енді көбіне радиодан басқа көп дүние болған жоқ. Радионы тыңдаймыз. Әрбір ауылда, кейінде тіпті үйіңде болғанда сол балаша өзі бала болды қой, қуанамыз жаңағы радионы тыңдағанымызға. Әкемнің домбыра тартып мені билеткізіп қоятын қонақтар келген кезде қара жорғаны жаңағы. Ол кезде енді кішкентай баласың бұлқылдап жаңағы әдемі билесең керек. Сол бір домбыраның үндері, әкемнің жаңағы дастандарды маған оқытып қоюы, осының барлығы менің осы өнер жолыма келуіме үлкен әсер етті. Ал жалпы өз жалпы өнерге қыз баланың келуі ауырлық тудырады деп ойлаған жоқсыз ба? Өмірде өнерге жалпы қыз баланың келуі. Сол кезде мен ойламап, мен қызым ба, ұлым ба ойлаған жоқпын. Айтып, бала кезде адам арманшыл келеді ғой. Мен көбіне өзі мынау қыздарға тән емес жаңағы профессияны таңдауға өзі соған құлшыныппын. Мен не ұшқыш болып, не археолог болып, не болмаса тау тас кесіп жаңағы неше түрлі инженер жаңағы неше түрлілерді тапқым келіп сондай дүниелерге құмар болдым. Неге екен сонсоң мына әртіс сонымен мектепті бітіргеннен кейін осы ыңғайланып неге екенін білмеймін, әйтеуір әртіске келдім. Ол кезде ауылда дені дұрыс орысша да білмейміз, жаңа қаланың не екенін білмейміз. Сонда енді құдайдың берген талабы шығар. Риза сізбен де өмірге келгеніңізге? Әрине ризамын. Өйткені мен осыдан өнерден елге танылдым, сахнаға шықтым. Тәуба шүкір. Кезінде, кеңес кезінде тұлға деген болған енді өзіңіз. Тұлға жоқ.
бәрі мықты, бәрі алата, бірақ түк көтірмейді. Мысалы, сіздің өнер, жаңағы мен сіздің осы сұхбатқа дайындалғанда аздап қарадым өмірбаяныңызды. Сіз енді атақты Қадиша Бөкеева, қазақтың корифейі, мысалы, өнердің ұлы ұстазы, сол кісілердің тәлімін алған екесіздер, мысалы. Сол кісілер туралы мына бүгін жетісу көрерменден айтты. Ұстаздарыңыз туралы айтыңызшы, сол жоғарғы оқу орнында. Мен Қадиша апама мыңда бір рахмет айтамын. Ол кісі өзі орысша оқыған ғой. Москвадан оқыған жаңағы. Тәрбиесінің көп дүниелерінің бәрі сол мынау Еуропаға жақын болатын өзі. Бізге тәрбие берген кезде айтатын, мен әртіс дайындап жатқан жоқпын дейді. Барлығымызға айтатын. Мен әртіс дайындап жатқан жоқпын, мен адам дайындаймын. Барлық мен сендерден өтінішім адам болыңдар дейтін. Сонсон көп сөйлегенде ұнатпайтын, айтатын, көп сөйлемеңдер, көп тыңдаңдар. Одан түйіңдер, өздеріңнің ойларыңды шығарыңдар. Сонымен жеңіл желпілікті ұнатпайтын. Шошаңдаған, жаңаған, сондай дүниелерді ұнатпайтын. Артық дауыс көтеріп қойсаң да, бүйтіп бір қараған кезде бәріміз жым боламыз. Өзі өте мәдениетті, ешкімге дауыс көтеріп сөйлеген адам емес. Жаңағы келген кезде балақай деп сөйлейді бәріне, балалардың бәріне балақай. Бір нәрсеге ренжіп, біз енді кейде жас болдық та, қайбір дайындалып келеміз сабаққа. Кейде бір етіт жасап кел деп тапсырма береді, оны дайындамай қаламыз. Бірдемені қосымша жаңағы бірігіп жасаңдар дейді, ол да жасалынбай қалады. Соны келіп отырып, ал енді дайындағандарың не нәрсе дайындарыңдар деп жаңағы көңілденіп келеді ғой. Сол кезде бәріміз былай жерге қарап отырамыз, дайындалмағанымыз көрініп. Сонда деп жаңағы кішке қабағын түйіңкіріп, Әшірбек аға сабақ берді ғой қосымша. Балақай, білмеймін, мен кеттім, мен мынау сұмдық қой, мынау мен түсінбеймін мынаны деп жаңағы өкпелейді де шығып кетеді. О, бәріміз жүгіреміз. Соның Әшағаң айтады, қазір өзім сөйлесем деп, ертеңісінде қайтадан жадырап келетін. Сонда енді бүгісі өмір өсек аяң, енді елден де естіп ғой, театрда істеді ғой, біз студентпіз. Ондай дүниемен көп араласпаған адам. Таза адам екен, кірпияз, таза. Өзіменен өзі жаңағы рөлім білет, соны Байғалияға, папка-папка деп жаңағы Байғалияға екеуі бірге тұрды ғой. Өзі орысша оқыған мен қазақтың айтып тілін, бәрін білемін. Бәрін біледі. Қазақтың еуропалық мәдениеті. Ана мына бізге жалпы орындыққа жалпып отырмаңдар. Орындықтың шетіне ғана мына кеуделеріңді тіктеп ұстап, көтеріп ұстап, тамақ келгенде де жаңағы содан бастап, қалай отыру керек, қалай жеу керек, ашқарақтанып не қылмау керек, өзіңді өзің ұстау керек. Соның барлығы мәдениет деп үйрететін. Енді оның барлығын әрине қазір енді қолымыздан ыңғайымыз келгенше ылғи ұстаймыз, айналамызға айтамыз. Жаңа Әшекең туралы айтып қалдыңыз ғой. Әшекең де сіздің ұстазыңыз ба? Әшағаң да ұстазым мен. Қазір Әшағаң жоқ болғанға мен өзім ойлаймын, театрдың бәрі бір жетімсіріп қалған сияқты. Ол кісінің де өресі бек болды ғой, Қадиша апай екеуі. Өзі бір саймасай ұстазы мен шәкірті бір тоғысқан бір керемет дүние. Оның үстіне сыншы ғой. Толыбай сыншы, мысалы атты көргенде былай дейді екен ғой. Анау мысалы бұда сыншы адам кезген актерді, кезген актрисаны көргенде өзінің бағасын бере береді ғой. Сонсын Ашаған ол кісі де жаңағы ой, шындық деген мынау екен деп былшеткізіп жаңағы жұрттар айтып атады ғой, беттен алып төске шығып. Ол кісі ондай емес қой, өте мәдениетті, әр нәрсені былай айландырып. Соның өзінде жаңағы ол кісінің не айтайын деп отырған санасы бар адам өзі соны түсініп, өзіне дөп қабылдай білсе, сол кезде өзің не қып кетесің. Мен енді Әшағаның сіз туралы жазған мақаласын оқыдым. Қандай мәдениет, қандай сөз саптау. Сіздің бойыңыздағы бір керемет қасиеттерді жақсы көрсете білген. Енді адамның бәрі қасиетті ғой. Бұл өмірге келген адамның бәрінің бойында қасиет бар. Ана Қадырдың өлеңі бар, мен жақсылық іздеймін қаскүнемнің өзінен, мен жақсылық іздеймін маскүнемнің өзінен дейді ғой. Кез келген адамда мейірім, қасиет, шапағат, әділет деген болады ғой. Бірақ сол кісінің мақаласын мен
асықпай оқып шықтым. Қандай көркем. Сіздің енді мысалы айтқанда сол кезде жазады, мына әдетте дейді, мына театрға келгендер аса сұлу, қаса сұлу, қыпша бел, баяғы қала, немене қас деуші едіңіз? Қиғаш қас болып келуші еді деп. А сізді келеді қарапайым, мына өмірдің өзі сияқты қарапайым деп береді сізді. Сосын мынау эпизодтық рөлді орындағанда сіздің керемет жангешті еңбегіңізді керемет береді. Мысалы қарап тұрсаңыз да шынында тау деген тау ғой, ол шоқылардан құралады ғой. Бет бар, бетеге бар, тағы басқа белес бар деген сияқты. Сөйтіп қорғалады. Сол ана кісінің мақаласында сіз туралы керемет жыл айтады да. Сондықтан аса мейірімі түскен сияқты шәкіртіне деп айтқым келеді. Ол кісінің қай бір шәкірті болмасын, барлығы қазір қарап отырсам, бүкіл облыстық театрлар, қазақ театрлары болсын, сол кісі соларға бір ағалық ақыл кеңес беретін әкелері, ағалары сияқты бол тұрды. Қазір сол орынды босап қалған сияқты. Бос тұр қазір. Бос тұрды. Бір сіздің өмірбаяныңызды оқығанда бір қызық жағдайға кезіктім де. Сіз алғаш рет Семей драма театрында өмірбаяныңызды бастаған екенсіз. Сол кезде сіз бір қызығы, сол кезде менің атым Қожа Бердік Соқпақбаевтың. Сонда сіз Қожаның рөлін ойнапсыз. Иә. Мына қараңызшы. Қожаның рөлін. Жалпы әйел адамның енді сол ұл баланың рөлін ойнаған бір қызық болып елестейді, сол қалай болды, соны айтып беріңізші. Мен өзі әке шешемдегі қыздар тұрмапты. Ерке болып өскен екенсіз. Иә, қыздар тұрмағанда мен сол атым да өзі Әлихан жаңағы ер адамға иә тән. Сол тұрғыдан кішкене ұлдарменен мынау Үржарда көшеде бізде орыстар көп болды. Орыстармен көп төбелесетін, мен ана бауырларым бір тесіп қойса, солардың ішінде атаман болып жүретін мен. Сол бір қасиеттер менің бойымда болса керек. Сол бітірген кезде де 4-5 жыл оқыдық. Сонсын бардық, сонда бойымда өзі бір керемет сұңғақ болып тұрған жоқ мы? Сол қылықтарымда кішкене сол. Содан енді мен Қожаға келіп тұрмын дейсің. Қожаға келіп тұрмын. Тентек. Ақылды тентек бірақ. Соған келіп тұрсам керек соны. Бірақ енді өте тамаша жүрді. Өзім есімде қалды. Өйткені ол жерде сол кезде бір сенсация болды осы. Менің атым Қожа спектаклі. Сол Семей облысында. Оны ол кезде басты режиссер Есімхан Обайып болды. 20 жыл. Семейде. Иә, Семейде. Өте бір тамаша шыққан образдардың бірі болды. Ол кезде ел аралайсыздар. Барлығы қазіргідей емес қой. Ол кезде барлық ауылдар аралайсыздар, аудандар аралайсыздар ғой. Бала деген пәк қой сонда. Ана Қожаның аңғалдығы, Қожаның пәктігі, Қожаның бір қылықтары. Иә, сондай бір істерінің өзінің бәрі керемет. Сахнада да керемет шықты сол енді жасаған кезде. Жалпы ол өзі бір сәтті дүние ғой. Киносы да әлем шарлап кетті. Мысалы ең бірінші осы менің атым Қожаны украиндар мойындаған ғой. Yeah. Содан барып орысша аударылып, содан барып әлемге тарап кеткен кезінде, мысалы айтқанда, осы менің атым Қожа өте керемет шығарма ғой, Бердібектің. Керемет тамаша шығарма, сондай шығарма. Балалар әдебиетінде жоқ ондай қазір шалай жастар. Киносында қандай керемет түсірілген. Сіздің мына эпизодтық рөлдің шебері деп айтады екен. Сол жангешті, сол бір кішкентай ғана рөлді шығару үшін, эпизодтық шығару үшін сіз үлкен еңбек сіңіреді екенсіз. Бұл үлкен шеберлік талап етеді ғой. Не? Кішкентай рөлді үлкен қылып шығару үшін, мысалы, кішкентай 1000 тонна рудадан 1 тонна алтын, 1 грамм алтын. Соның арасында жарқырап тұру керек қой, көресіз. Жарқырап тұру керек. Мынау мен кейде әріптестеріме ренжимін кейбір. Үлкен рөлді ойнауға құмар. Құмар, иә. Ананы бермейді, өкпелеп жатады, ананы бермейді. Өкпелеп жатады. Сонысын сөзді жаттып ап, мен былай қарап қатырдым деп жатады. Не құрлым жерде жүрсең, не құрлым аяғыңды жалпағынан басып жерде жүрсең, сол құрлым өзің күшіңді сезінесің деп ойлаймын енді. Мен өз тұрғымнан. Қазір көп дүниеге ренжитін болдық қой, кейіннен түсіне бастадық па білмеймін. Атақ құмар, даңқ құмар, орден құмар, медаль құмар. Қазір сіз басқа ұрпақ, сіздің ұрпақ басқа. Қазір басқа ұрпақ келді. Сұмдық. Қазір басқа. Осы бер маған. Маған бер. Қазір өзі бір бәленбай медаль ордендерде көбейіп кеткен ба? Өзі
Бұрын осы жаңалық бір-екі уақыт сияқты. Бір-екі уақыт сияқты. Мысалы, сіздер қазір Қазақстанның халық әртісі жоқ қазір. Е. Сіздің атағыңыз жаңа Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері деген ол соның орнына жүреді қазір. Иә, халық әртісінің орнына жүреді, иә. Соның орнына. Сондықтан мен таң қаламын. Әйге анау да тағып атады бірдемені, мынау да тағып атады. Еңбегіне қарап тақса риза боласыз. Жоқ, еңбегіне соны айтамын. Сұрап алатын жаман ғой. Мынау жаңағы айтып отырмын ғой, шыңқылдаған әнші бір екі рет ән айтқаннан кейін ертеңінде кеуделеріне тағып атады. Сіздің енді тағы бір өнердегі бір қырыңыз, мынау кино саласындағы дүниелеріңіз, сіз енді аса халыққа бір танымал қылып жібереді ғой, мынау теледидарда, кинода. Сіздің енді мынау созақтан шыққан кәмілет, жау жүрек мың бала, астана мен жүрегімді киноға үлес қостыңыз өзіңіз. Жаңағы эпизодтық рөл болсын, орташа рөл болсын, басқаша рөл болсын, бірақ соңғы кезде сіздің тағы бір қырыңыз ашылды да, бүгінгі заманға сәйкес мынау әсіресе мынау телехикаялар, мелодрамалар дейді ғой, телехикаяларға түсуде. Мен өзім сіздің барлығын негізі көрген жоқпын, бірақ трактіршінің махаббатын көрдім. Сонда күліп енді, бір қарасаңыз сіздің рөліңіз өте ауыр ғой, үнемі де арбада отырасыз, және қимыл қозғалысқа да ол келе бермейді, тек сөзбенен, мен құбылыспенен, бет аузының несімен ғана келтіруге дүние ғой сіздікі. Сондағы әсіресе анау женипер деген сөзіңіздің өзі керемет. Женипер деген ана кімге айтатын, Камчатқа айтатын, иә, Камчатқа айтатын сөзіңіз. Сондықтан осы жаңа фильмге осындай жастар өздері шақырып түсіріп жатыр ма осы? Иә, мен Құдай өзі, мен рахмет айтамын Алла Тағалаға. Мен театрда да ешкімге жалынған емеспін. Иә, маған осы атақты бер, абыройды да бер деп не қылған жоқпын, ешкімнің артынан жүгірген жоқпын. Ондай дүние, мен біреудің алдына барып жаңағы кісіге кісі жалғайды ғой қазір. Иә. Анау ойбай жоғарыдан депутат келіпті, соның жанында жүре қалайын, барып бір суретке түсе қалайын деп, мысалы жоғарыдан министрлікке келіпті, мен жанында жүре қалайын деп, бүйтіп ондайдан аулақпын. Мен көбіне айтып өнерім, бала шағам өнерім осы театрым өзімнің сүйікті. Сондықтан мен мынау сериалдарға, киноға сондықтан өздері шақырады, өздері түсіреді. Ол жағы сіз анау театрдың әртісі сияқты ойнамайсыз дейді. Сіз өмір сүресіз дейді, маған айтады. Киноларда да, сериалда да, қай неде болса да, енді екеуі де бірдей ғой кино менен ненің сериалдардың. Сондықтан өмір сүресіз, шынайы өмір сүресіз, бізге соныңыз білмеймін дейді, ұнайсыз дейді. Сондықтан оларға да көп көп рахмет. Қазір енді 30-дан астам сериалы бар, несі бар, рекламасы бар. Ел анасы деген жаңағы Назарбаев президентіміздің анасы туралы әнге соның әжесіне де не қылдым, ойнадым жаңағы. Ол жаңағы айтып жатырмыз, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері бар, Талдықорған құрметті азаматы бар, басқа басқа атақтарыңыз көп қой енді, мынау үздік актриса деген, жылдың үздік несі деген. Бірақ жалпы осындай атақтарды алғанда сәл-сәл кейде сәл біреулердің жаңа жеңісінен жалғасып кісіге кісі жалғап үлкен атақ алып үлкен орден алып жатқанда сәл-сәл қынжылыс жоқ бір болмай ма жүректе? Мен адам ретінде, пенде ретінде шыңыңызды айтыңызшы. Мен алла міне ойбай кеудемді ұстап тұрып айтайыншы, ешқашан да қиналған жоқпын. Бірақ қиналатыным сол адам соған жаңа лайық па деген нәрсе дүниелер. Қазір айтамыз ғой, анау да тұлға, мынау да тұлға, ойбай тұлға. Баяғыда ұлы абай дейтініміз, тек абайға айтамыз, бұл бәрі ұлы болып кетті ғой. Ұлы болып, бәрі ұлы болып кетті. Бәрі көрнекті. Ал енді білімді, сауатты, кәсіптеріне мықты азаматшалар бар шығар. Ал енді бәрін ұлы қылып, бәрін тұлға қылып жіберуге болмайды. Өз уақыт келе келе өз өлшеп береді ғой. Иә, бәрі нәрсе шығарды. Електеп тұрса, кебегі бөлек, оның бөлек. Ел деген елек қой. Елек, дұрыс айтасыз. Өзі уақыт електеп шығарды. Уақыт өзі елек сияқты, бәрін сүзгіден өткізіп тұрады ғой. Мынау бүгін Жетісу арнасының телекөрермендері сізді көрді, сіз сахнадан көреді жиі-жиі. Дегенмен сізді тым жақын көргісі келеді. Бүгін мен әдейі сондай сұрақтарды көбірек қойып отырмын. Ал енді отбасы ошақ қасыңыз туралы айтып өтсеңіз. Иә. Иә, отбасы ошақ қасы дегенде ұрпақтарыңыз. Иә, Құдайдың берген бір жаман ұлы бар. Тәубе. Міне алла қаласа 40-қа келді. Өнерде жүріп, осы өнер деп көп жеке басқа көңіл аудармай сол бергеніне тәуелшілік етіп
қазір екі немерем бар. Ол да бір ғанибет дейміз. Бүгін студияға келіп, өнер туралы әңгіме айтқаныңызға үлкен рахмет. Жаңа ұрпақтарыңызбен мұң жасаңыз деп тілек айтқымыз келеді. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған облыстық Бекен Рим атындағы драма театрының белді актрисасы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Талдықорған қаласының құрметті азаматы Әлихан Ыдырышева. Өмірдің тамаша осындай сәтінде аман-есен жүздесейік теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.